Референдум күні мүмкіндігі шектеулі жандарға инватакси қызметі көрсетілді. Ал кейбір учаскелерде инклюзия элементтері, лупалар, аудиожазбалар және ымдау тілінің аудармашылары қарастырылған болатын. Сайлау учаскелері ерекше қажеттілігі бар сайлаушылар үшін қаншалықты қолжетімді болды. Тілші біліп көрді. Әлия Сүлейменова жұбайының қолдауымен нөмір 68-ші мектептегі учаскеге келді. Кіреберістегі пандусты қиындықсыз еңсерді, бірақ дауыс беру спорт залында болғандықтан комиссия мүшелерінің көмегі қажет болды. Ал мектеп енді ерте 60 жыл бұрын салғандықтан, бұл жерде енді біздің мысалы спорт залда дауыс беру кезінде жаңа коляскамен келген адамға мысалы кішкене қиындық тудырады, бірақ дегенмен одан шығу жолдары біз алдын ала қарастырып қойғанбыз. Ал мектепте жалпы коляскамен келетін оқушы бала жоқ. Бірінші қабаттан жаңа мектеп директорына дейін, жалпы медициналық кабинетке дейін, жалпы кабинеттерге баруға мүмкіндік бар. Референдумға дайындық кезінде толық қолжетімділік емес, тек инклюзия элементтері уәде етілген. Қарағандыдағы барлық учаскелерде көру және есту мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған бұрыштар болды. Компьютерде бюллетен бар, көру қабілетін ашар адам оны үлкейтіп оқи алады, немесе басып шығарылған бюллетенді лупамен оқып өз жауабын қояды. Есту және көру мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін мемлекеттік және орыс тілдерінде екі дауыс жазылған адам құлаққап кейіп тыңдайды. Брайль шрифті мен трафареттер Қарағандыда болған жоқ, олар Алматы мен Астанада ғана болды. Ол қалаларда ымдау тілінің аудармашылары да қызмет көрсеткен. Тізімге қол қою үшін арнайы жақтау қолданылды. Әрбір ерекше сайлаушыға комиссия мүшелері дауыс беру процесін түсіндіргені мен адам өз таңдауын жасағанда олар шетке шығады. Әлия Сүлейменова алғашында дауыс бере алмады. Себебі тіркеу өзгертілгендіктен ол басқа учаскеде сайлаушылар тізімінде болған. Әрине көмектеседі, бірақ адам өзі жасауы керек қой. Бұл менің құқығым, менің әрекетім. Мысалы, мен өз кенсемде өзім қозғалаламын. Себебі ол жерде бәрі қолжетімді, тіпті дәретхана да қолжетімді. Ал мұнда бұл мектеп, қоғамдық орын, ол мүгедек жандарға қолжетімді болуы тиіс. Әлия өте өжет, дауыс беруге шешім қабылдап, басқа учаскеге барып, барлық қиындықтарға қарамастан өз дауысын берді. Ол өзінің патриот әрі елі үшін алаңдайтындығын жеткізді. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.